Бұл жерде жеңілгендер болмайды. Есеп түрлі болғанмен бәрі жеңімпаз атанады. Қостанай облысына қарасты Садовое ауылында мектеп стадионында балалар ерекше ынтамен орыс лаптасын ойнауда. Оған Мұхаммед Асқаров жетекшілік етеді. Ол Қостанай облысы орыс лаптасының жастар федерациясы қоғамдық бірлестігінің негізін қалаушы болып табылады. Сонымен қатар ол өңірдегі аталмыш спорт түрі бойынша қосымша аға жаттықтырушы да. Мұхаммед Асқаров орыс лаптасын мектеп жасынан ойнай бастағандығын есіне алады. Ол кезде ойынға арналған жағдай мүлде болмайтын. Алайда бұл ешкімді тоқтатқан емес. Бастапқыда доптарымыз жүннен жасалатын. Үйде оны тарақпен тарап алып доп жасайтын біз. Кейін көне заттарды жинаушы оны ауылға келетін. Біз оған қағаздарды, ескі құсты киімдерді, сүйектерді тапсыратынбыз. Ал ол бізге резинке доптарды беретін. Сөйтіп ісіміз ақырындап жүре бастады. 1971 жылы ауыл мектебінде дене шынықтыру мұғалімі болып қызмет атқарып жүрген Мұхаммед Асқаров өз балалық шақтағы әуестенушілігін жаңғыртуды шешеді. Ол кезде балалар ойынды бірден қабылдай қоймаған. 1984 жылы жаңа жұмыс орнында Мұхаммед Сейілұлы тағы да бір тәуекелге баруға бел буады. Және ол қолдан келді. Орыс лаптасы өңірде жанданды. Кейін 2007 жылы аталмыш ойынның облыстық федерациясы да құрылды. Қазір ер адам зейнеткерлікке шықса да, түрлі ауылдардағы екі мектепте аптасына 4 рет орыс лаптасының сабақтарын, сонымен қатар орыс шашкасы мен тоғызқұмалақ секциясын жүргізеді. Ну что, сдаешься? Қалай, берілесің бе? Нет. Жоқ, жоқ? Да. Yeah. Онда әкел. Біздің мектептің міндетіміз түрлі спорт түріндегі балалардың талантын ашу. Айталық біреу футболды жақсы ойнаса, оған жол береміз. Біреулер волейболды жақсы ойнар, оған да жол бар. Алайда қандай да бір түрлерді мұғалімнің өзі өмірде меңгер алуы керек. Себебі егер сен ешбір түрмен айналыспайтын болсаң, онда мектепте саған қиын болады. Ол кездейсоқ адам секілді. Жаттықтырушылық пен секцияны жүргізуден басқа Мұхаммед Сейілұлы өзінің 70 жасында белсенді түрде спортпен айналысады. Орыс лаптасынан басқа оның тағы да бір құмарлығы шаңғы болып табылады. Шаңғы жарыстары бойынша біз мұғалімдер арасында облыста 3-ші орынды иелендік. Жарыс Сосновый Бор шипажайында өтті. Мен жеке өзім 40 және одан жоғары деген топта өнер көрсеттім. Елестете аласыз ба? 40 жас пен 70-ті 30 жас кішілерге үлгі бола алдым. Татьяна Архипова Садовое ауылында кітапханашы болып жұмыс істейді. Ол мектепте оқығаннан бастап шаңғымен айналысатын. 2006 жылы Мұхаммед Сейілұлы алғаш рет шаңғымен қысқы туристік саяхатты ұйымдастырды. 2012 жылы ол Татьянаға өзімен бірге жүруді ұсынды. Ол келісімін берген. Ол тек үлкендерге ғана емес, балалар үшін де үлгі болып табылады. Жеке мысалымен тек күнделікті іспен ғана айналысып қоймай, спортпен де айналысу керектігін көрсетіп отыр. Себебі егер адам спортпен айналысар болса, онда бәрі жақсы болады. Можно сказать, что он фанат своего дела. Несмотря на то, что в таком возрасте человек, мы его провели на пенсию. Ол кісіні өз ісінің фанаты десем артық етпес. Бұл адамның жасына қарамастан осылай болып отыр. Біз оны зейнеткерлікке шығарып салдық. Қазір оның жасы 70-тен асты. Алайда белсенді өмір кешіп жатыр. Ол оқу барысында түрлі үйірмелерді өткізуден басқа жазғы демалыс кезінде бізде Тобыл жағалауында шатырлы лагерь құрып, онда балаларды шақырады. Они только платят за питание. Олар тек тамақтары үшін ғана ақша төлейді. Күніне 5 рет тамақтануға төлем 1200 теңге болды. Қанша күн болады? 5 күн. Биылғы жылға аздап қымбатқа шығады. 5 күнге 7500 теңге. Бір жылдары демеушілер есебінен де бардық. Кей балалар атанасыз, біреудің қамқорлығында болады. Олар тегін тұрады. Ал тек анасының тәрбиесінде ғана болса, онда 50% жеңілдік жасалады. Барлық осындай іс-шараларды, сонымен қатар жарыстарды Мұхаммед Сейілұлы 2006 жылы өзі негізі қалаған Сұңқар қоғамдық бірлестігі атынан ұйымдастырады. Ол аталмыш бірлестіктің төрағасы болып табылады. Жобаның іс-әрекеті салауатты және белсенді өмір салтын насихаттауға бағытталған. Оның басты бағыты денсаулықты нығайту мен жасөспірімдерге құқық бұзушылықтардың болмауының алдын алу. Қазір мектептерде сабақтар жоқта оқушылар қажетті емес нәрселермен айналыса алады. Сондықтан да оның алдын алу үшін сіздер көріп отырғандағыдай балалар түрлі жаста, түрлі жүріс тұрысты. Олар осында келіп ойнайды. Меніңше бұдан жағымсыз істерді жасау олайлары азаятын секілді. Қоғамдық бірлестіктің заңды мәртебесі мемлекеттік тапсырыстарға есеп артуға мүмкіндік бере алады, дейді Мұхаммед Асқаров. Отып алынған гранттардың арқасында қажетті аспаптар мен құралдар сатып алынады. Сейчас у меня около 7 лодок, палатки есть. Қазір менің шамамен 7 қайығым, шатырларым бар. Ал анау үрмелі матрастар үлгісінің бірі. Лагерде қыздардың бәріне осындай матрастарды үрлеп беремін. Сондықтан олар жай жерде емес матрастарда ұйықтайды.
қоғамдық бірлестіктердің арқасында көптеген заттарды сатып алудың сәт түсіп жатады. Егер қаржыландыру болса, еш қиындық болмайды, деді Мұхаммед Сейілұлы. Бүгінде қоғамдық бірлестік шегіндегі шараларды өткізу үшін үнемі демеушілерді іздеуге тура келіп жатады. Егер тұрақты қаржы көзі болса, балалармен жыл бойы айналысуға болатын еді. Алайда біз онсыз да айналысудамыз. Ал марапаттау кезінде, оларға медальдарды табыс еткенде, олардың қуанышты жүздерін көргенде, бұл да сен үшін өте жағымды әсер болатыны сөзсіз. Уже учителя физической культуры. Біздің мектепте жұмыс істейтін дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері сол кісінің шәкірттері. Олар да өте белсенді. Ұстаздарынан артып түседі десем, артық айтқандық емес. Олардың да нәтижелері бар. Және ол нәтижелер тек республикалық деңгейде ғана емес, республика жиегінен де шығып кеткен. Мен қазір дене шынықтырумен бәрі айналысу керек дегенді насихаттайтындардың қатарына жатамын. Тіптен бұрын айналыспағандарды айналысу керек. Бұның бәрін ертеңге қалдырмаса болғаны. Яғни бүгін тұрып, жүріп, жүгір және де тағы басқан жаса. Ал спортпен айналысқанда жас кезінде алған жарақаттар сыр бере бастайды. Себебі жас кезінде ештеңеге қарамайтын жаттығасың. Жарақатқа да, құлауға да, тағы басқа да. Осындайларға қарамастан жаттығатын біз. Сондықтан да спорт таңдаулар үшін болса, дене шынықтыру бәріне арналған. Сергей Поликарпов алғашқы жолды таңдаған. Жеңіл атлетикамен ол кәсіби түрде студент кезінен бастап айналысып келеді. Ұзақ дистанцияларға жүгіру бойынша ол 9 рет Азия чемпионы болған, 3 рет әлем чемпионы және 4 жылда бір рет өтетін дүниежүзілік ойындардың 3-ші рет жеңімпаз атанған. Сергей Николаевичтің иығында 63 аяқталған марафон мен 5 және 10 шақырымдардағы жүгіру бойынша облыс рекордтары жатыр. 59 жасында ер адам тоқтау жайында да ойланбайды. Бұған ол өз студенттерін үйретуде. Егер жаттықтырушы өз балаларын үйретіп жатып, бір жағынан шылым шексе, онда ол өте нашар тәрбие беруде, немесе тіптен жаман үлгі көрсетуде деуге болады. Менің ұлым да жүгіреді. Қазір өзі балалар спорт мектебінде жаттықтырады. Мен оған сен жүгіру керексің деп мазалаған емеспін. Ол бұл жолды өз таңдады. Ал оның таңдаған осы жылдар бойы менің істегенімді көріп жүргендіктен болар деп ойлаймын. Мұхаммед Асқаров та спортқа өз үлгі алған ағасы мен мектеп ұстаздары арқасында келгендігін айтады. Мен балалық шағымды еске алғанда бізге институттан кейін бір қыз келді, математика мұғалімі. Ол керемет ойнайтын. Кейін бұл өз пәнінің беру барысында да көзге түседі. Себебі біз оны тек математика мұғалімі ретінде ғана қабылдамайтынбыз. Оны біз волейболды жақсы ойнайтын адам ретінде қабылдай аламыз. Ал бұл болса үлкен плюс. Достары жағынан болған мысал Наталья Валюстың де өмірін өзгерте алды. Ол 20 жылдан бері мұзды суға түсумен айналысып келеді. Когда-то я очень болела. У меня был хронический бронхит, и каждую зиму я кашляла постоянно. Бұрын мен ауыра беретінмін. Созылмалы бронхит болды, және қыс түсе жөтелі беретін едім. Кейін менің құрбыларым суға шомылуға барып жүрді. Олармен алғаш рет 42 айында бардым. Және судан бері 17 жыл барып жүрмін. Бронхит қазір жоқ. Бронхитов нету. Наталья Валюс тәрізді Қостанай қалалық жағажайына әртанда басқа да салауатты өмір салтын ұстанушылары келеді. Любовь Камзова Скандинавия жүрісімен айналысады. Сонымен бірге созылу және тыныс алу практикасына толық кешенді жаттығуларды да қолданады. Әйел спортпен бала кезінен шұғылданған, бірақ жұмыс істеуді бастағанда оны тастап кетіпті. Кенседегі жұмыс оны жағымсыз күйге келгендіктен ол жаттығуын қайта бастаған. Еңбек ісімен демалысқа шығып, Любовь Леонидовна жаттығуын жалғастырады. Адамдар өз ауырған жерлерін іздеп, сонымен болып жатады. Менің аяғым ауырады. Буындарым сырқырайды деп. Ол үшін де өзіңді қолға алу керексің. Өмірде ешбір мүмкін емес нәрсе жоқ. Мен бұған өзім көз жеткіздім. Дәрігерлер де өз ісін жасай алады. Ал ертең одан ары қалай өмір сүремін деп ойлану керексің. Я по 12, по 14. Бегаю. Мен 12-14 шақырым бойынша жүгіремін. Өте ержүрек адам, семейден келген, өз мөлшерін біліп алған, қазір емделіп жатыр. Любовь Камзованың айтуынша, әр таңда жағажайда шамамен 15 адамнан тұратын топ жиналады екен. Негізінен бұл тұрақты адамдар. Біреулері демалыс жаттығуларын жасаса, біреулерге жүгіру немесе Скандинавия жүрісі жақын, басқалары турникте айналысуда. Әйелдің сөзінше адамдардың көбі жасқа жеткендер, оның бұнда танысқан кісілерінің көбі дерлік дәрі қабылдамайды. Это доступно каждому. Просто если человек поймет это и будет заниматься,
Ол әркімнің қолынан келеді. Шайған адам бұны түсініп айналысу керек. Қарт ешігі тәрізді өсет-сет, бәрі солай басталады. Және сен өзің үшін ашылулар жасайсын. Осы бір таза көктем ауасымен демалсаң болды. Сен жүрмейсің, ұшқандай боласың. У нас, к сожалению, менталитет, наверное, такой, что вот за 60 лег на диван, а в 65 ты уже не можешь двигаться. Бізде өкінішке орай мынадай менталитет қалыптасқан. 60 жасқа келсең болды, диванға жатасың. Ал 65-тен кейін мүлдем қозғала алмай қаласың. Адам үнемі қозғалып, жүктеме алып отыру керек. Жас келе ол аздау болсын, бірақ жиі болып тұрғаны жақсы. Мен кәрілікті төсекте емес, қозғалыста қарсы алуға қуанышты болар едім. Мен 70 немесе 60 жыл өмір сүрейін, бірақ үнемі қозғалыста болсам. Маған төсекте жатып қарсы алған 90 жастың қажеті жоқ. Мен өмірімнің соңына дейін қозғалыста болсам, тағдырыма алғысымды айтатын едім. Главное оправдание у людей, да, когда я агитирую учителей в возрасте, молодых учителей. Мен жас келген немесе жас мұғалімдерді насихаттағанымда адамдардың бір ғана негізгі ақталуын естеймін. Әсіресе жас келгендер қолдарым тимейді дегенді айтады. Мен тіптен бастықтың кабинетінде, ұстаздар бөлмесінде, немесе жалпы түрде болсын, әзіл ретінде мынадай екі кеңесті жазып қояр едім. Қажет еткендер амалдарын іздейді, ал қажетсінбегендер себебін іздейді. Алтын ереже. Оның жауабы да осы. Сергей Поликарпов көп нәрседен өтіп, қандай да бір қиындықтарды женуге тура келіп жататындығын айтады. Жиі түрде жарақаттармен кезігіп жатасың. Алайда олар тәжірибелі спортшының сөзінше рухты шынықтыра түседі екен. Вот зимний сезон, он достался мне очень тяжело. Буквально в ноябре месяце. Қысқа маусым мен үшін өте қиын болды. Қараша айының басында алғашқы көктайғақта мен құлап, екі қабырғамды сындырып алдым. Және сондықтан да қараша мен желтоқсанда жүгірген жоқпын. Кейін жүгіруге көштім, ал бұлшықеттерім әлсілеп қалыпты. Бір жарымай жаттығып, ақпанда боран болып тұрғанда, әлсіреген бұлшықеттерімен шығып, тағы да жарақат алдым. Аяқ бұлшықеттерім ауырлықты көтере алмады, және кейінгі екі айда сол жарақатпен күрес басталды. Тек екі апта бұрын мен 9 мамырға дейін жаттықтым, әлсіреп шыққандықтан. Және бәрі жинақтала келе нәтижеде әсер етті. Бірақ мен жүгіріп келе алдым, екінші болсам да жүгіріп келдім. Все это собралось, и в результате я прибежал. Второе, но прибежал. На лыжах. Шаңғыдан 50 жас және одан жоғары санаттағы біздің ауданда маған қарсылас табылмайды. Бұл қатысушылармен арадағы 20 жас ерекшелігі бар екендігін ескерсек. Мен жастарды женіп шығуға тырысамын. Өткен жылы мен жастар арасындағы үштікке ендім. Әр жөні дұрыс адамның өзіне асып түсіп, қарсыласын женуге деген тілегі болады. Егер адамның жаны Мұхамбет Силуалындай жас болса, ол көзге бірден байқалады. Себебі біз саяхатқа шыққан кезде үнемі әндетіп жүреді. Ол сондай ашық адам, жас адамдай деуге болады. Сырт көрінісінде ол жасқа келген адам болса да, іштей өте жас. Егер сен айналысып, қандай да бір нәтижелерге қол жеткізгін келсе, онда өзіңді көндіру керексің. Өз еркіндік күшіңді жаттықтыруға жет. Кейде жаттығуларға мүлде барғың келмейтін кездер болады. Бірақ жоқ, өзіңді баруға көндіресің. Біреу тұрып, шығып жаттығу керексің десе, басқасы оның саған не керегі бар, онда суық және дымқыл дегенді айтады. Жүгірмеудің сылтаулары көп. Және осы қарсыластықтар үнемі болып табылады. Бірақ сен оны жеңе алсаң, жолға шығып жаттығасың. Остан өз-өзіңді бұрынғыдан да сыйлай түсетіндей боласың. Говорят, одно вхождение в прорубь равносильно попаданию в аварию. Бір рет мұзды суға түсуді апатқа ұшыраумен салыстыруға тең болады дейді. Сіз аптасына 2-3 рет автокөлік апатына түсіп көрдіңіз бе? Жоқ. Ал мұздай суға аптасына 2-3 рет шомылып көріңіз. Жеке жүйелеріңіз темірде қатты болады. Многие, кто меня знает, вот я никогда не выйду из себя, никогда не крикну, никогда не повышу голос. Мен танитындардың көбі мені өз-өзіне шықпайды дегенді бекте айтып бере алады. Мен ешқашан айқайлап дауыс көтермеймін. Есептеуімше таңның атуын бақылайтын, спортта, таза ауада болатын 2 сағаттан артық ештеңеде жоқ. Ол түгелдей менің мінезіме, менің өміріме, адамдармен қарым-қатынасыма әсер етеді. Молодец! Сондай-сондай, есеппен достық жеңді.